Атамекен бизнес арнасының жаңалықтар қызметі тікелей эфирде жұмысын жалғастырады. Назарларыңызда түскі формат. Сіздермен бірге болатын Айжан Ілиясқызы, армысыздар. Алдымен аңдатпа. Теңге тағы құлдырады. Екі айдан бері қалыпты тұрған ұлттық валюта қайта құнсыздана бастады. Ел бюджетінің тапшылығы 3 есеге артты. Экономиканы ынталандырудың қандай жолы бар? Алматылық әріптесім Жәния Әбдібек анықтады. Дамушы елдер вакцинасыз қалады. Қытайдың сыртқы істер министрі бай елдерді бар екпені сатып алды деп айыптады. Бұл уақытта Қазақстан үкіметі тапшылық болмайды деп сендіруде. Қазақстанда бірінші жарты жылдықта вакцинаның 6 миллионнан астам дозасын жеткізу жоспарланған. Президенттің қатаң сынынан үкімет сабақ алды ма? Саят Ермектен білеміз. Тақтайдай жол. Елімізде республикалық маңызы бар 12 мың шақырым автожол салынып, реконструкцияланады. Жылдар бойы жөнделіп жатқан жолдар биыл аяқтала ма? Жаңалықтар барысында айтамыз. Заң қабылданды. Владимир Путин алдағы президенттік сайлауларға қатысуға рұқсат беретін заңға қол қойды. Енді осы және өзгере ақпараттар жөнінде толығырақ. Ақтау әуежайына қоршалып, адамдар жаппай эвакуациялануының себебі белгілі болды. Көліктегі полиция департаментінің ресми мәліметінше вокзал маңында қоқыс жәшігінен күмән тудыратын сөмке табылған. Тәртіп сақшылары сөмкенің иесін тауып, одан түсініктеме де алған. Анықталғандай 21 жастағы азамат Ақтау-Шымкент бағытындағы рейстің жолаушысы екен. Ол тіркелу кезінде жүк салмағының шегінен асып кеткенін айтқан. Артық киімдер бар сөмкені қоқыс жәшігіне лақтырып жіберген. Әзірге азаматты қандай жаза күтіп тұрғаны белгісіз. Тәртіп сақшылары ол туралы жағашпады. Қаперде болса, кеше әуежай ғимаратынан 400-ге жуық адам сыртқа шығарылған. Арнайы мамандары күмән тудыратын сөмкені тексеріп, одан қауіпті және тыйым салынған зат тапқан жоқ. Аталған азаматтан жауап алу кезінде ол рейске отыру барысында қол жүгі салмағының жолаушыларға арналған тиісті лимиттен асып кеткендігін және оған төлейтін қосымша қаражатының болмауы салдарынан сөмкені терминалдан шыға берістегі қоқыс жәшігіне лақтыра салғандығын айтты. Қазір осы дерекке қатысты тексеру жүргізілуде. Ал Қостанай қаласының шетіндегі үйлерге алқаптарда ерген қар суы кіре бастады. Тұрғындар қазір сорғыштармен қызыл суды далаға төгіп әлек. Ең қиыны мұндай көріністің жыл сайын қайталануы. Арық салынбайынша мәселе шешілмейді деп тұрғындар талай рет әкімдікке қол қасалған. Бірақ қала басшылығы құр уәдеме тойдырып келеді дейді шағымданушылар. Вот прорвало городскую. Канализация все бездействует. Уже больше 2 часа как прошло. У нас полные дома, подвалы, воды полны. Все, вода пошла в дом. Бұл Қостанайдың шеткі аудандарында орналасқан тұрғындардың жан айқайы. Ауа райы тез жылынып, алқаптардағы еріген қар суы арнасын таппай үйлерге кірген. А вчера звонила и так не дозвонилась. Кеше күн ұзағынан көмек сұрап телефон шалып хабарласа алмадым. Күнімен түнімен су сорғышпен ағызамыз, бірақ қайта толады. Енді үйім ортасына құлап кетпесе деп қорқып отырмыз. Үй суда тұр. Қостанай екі шағын ауданда тұратын Анна Ажидің жертөлесі суға толы. Ала жаз бойы бел жазбастан еңбектен қысқа жиған азыға зая кетті. Алқаптарда еріген қар алдымен осы шағын ауданға келеді. Осы маңға арықтар өте қажет. Қала басшылығына қанша айтсақ та құр уәдемен тойдырып келеді дейді шағымданушылар. Ол біздің жоспарымызда қазіргі таңда бар. Қаржы бөлінетін болса, бұл сұрақ қолға алынады. Қостанай екі шағын ауданында жиналған барлық ағын су мына арық пен Тобыл өзеніне қарай бет алуы тиіс. Онсыз да тасқын судан аса көп зиян шегетін аулақта құрылысшылар қазған ор мәселені одан сайын ушықтырып жіберген. Жылай микрорайон салынатқан новый берекет соған питание тастау керек біз кәбіне. Сайдан ары қарай өтіп кетіп кетті ливневый система, ол өте алмай қалды. Неге өте алмай қалған? Біз пока строительный жұмыстар істеп жатырмыз, сол үшін айтамын. Биыл Тобыл өңіріне қар жылдағы нормадан 1,5 есеге артық түсті. Мұндай жағдай соңғы 20 жылда болмаған. Мынау көпір асты жолы Қостанайдың солтүстік батысын оңтүстігі мен орталыққа жалғайтын басты жолдардың бірі саналады. Мұнда бүгінде қар суы жиналып, қазір көлік өте алмайтын жағдайға жеткен. Ал билік болса шарасыздық танытып, тек қана мынандай тас бөгеттермен жауып тастапты. Өйткені судың арнасын басқа жаққа не бұра алмайды, немесе су сорғыштарымен сора алмайды. Өйткені жанындағы кәсіпорындарды су басу қаупі бар.
Қалаға әзір қардың суы ғана кіруде. Ал жердің тоңы жыбып, жерасты суы көтерілгенде, әрі оның үстіне нөсер жамбыр жауса, жағдай мұнанда бетер ушығып кетеме деп, тұрғындар үрейлі. Гүлнұр Мұратқызы, Қайрат Елеусізов, Атамекен телеарнасы, Қостанайдан. Қазақстандағы ақылы жолдардағы төлемдер жыл соңына дейін 25,6 миллиард теңгеге жетуі мүмкін. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбіт Атамқұлов жиналған қаражаттың 20 миллиард теңгесі ақылы жол учаскелерін күтіп ұстауға кететінін айтты. Тағы 5,5 миллиард теңгені төлем жинау жүйесін күтіп ұстауға және инвестицияларды қайтаруға жұмсау жоспарланған деді. Ал 2025 жылға қарай ақылы автомобиль жолдарының ұзындығын 11,5 мың шақырымға дейін ұлғайту көзделген. Осылайша шығындар толығы өтеліп, республикалық бюджетке түсетін жүктемені азайтуға мүмкіндік туады. 5800 шақырым жол ақы алу жүйесі бойынша пайдалануға берілді. Жыл соңына дейін 600 мың тенге алым жиналады деп жоспарланған. Қалған 5200 шақырым жолда реконструкция жұмыстарының аяқталуына қарай ақылы жүйе енгізу 2024 жылы. Атамқұлов алдағы 4 жылдың ішінде республикалық маңызы бар 12 мың шақырым автожол салынып, реконструкцияланады деді. Ал биыл барлық жол құрылыс жұмыстары толық сапа сараптамасымен қамтылмақ. Өйткені бұлдары республикалық және жергілікті жолдарды жөндеу нысандарында 810 бұзушылық анықталған. Сондықтан құралдық тексеру республикалық желінің 18 мың шақырымына жүргізіледі. Игерусіз жатқан жерлерді анықтау басталды. Алматыда мұндай 3000 гектар жер бар. Бұл туралы қалалық әкімдік мәлімдеді. Сөздерінше бүгінде 145 жер учаскесіне қатысты сот шешімі шыққан. Енді оны мақсатты пайдаланатын адамға сатады. Бұл бір жағынан ел президентінің қатысуымен өткен соңғы кездесуден кейінгі қала әкімінің белсенділігі болар деп тілек. Әкімдіктегілер пайдаланылмай жатқан жерлердің көбеюі 5 жыл бұрын Алматы облысынан қала аумағына өткен жаңа аудандармен байланысты дейді. Айта кету керек, егер участок иесі 3 жыл ішінде қандай да бір баспана немесе қоражай кем дегенде үйді іргесін құйып қою қажет. Егер 3 жыл ішінде бұл орындалмаса, қожайынға 1 жыл уақыт беріледі. Егер жер иесі осы бір жылдың ішінде жерді мақсатты пайдаланбаса, біз мәжбүрлі түрде қайтарып аламыз. Ол жеке тұлға болсын, заңды тұлға болсын. Сонымен қатар біз тұрғындарымыздың құқығын бұзбаймыз. Яғни жер сатылымға қойылғанда жер иесі өзі анализ жасап, сатылым бағасын қоя алады. Биылғы екі айда еліміздің шоғырландырылған бюджетінің дефициті 1 триллион теңгеге жетті. Белгілі экономист Елена Бахмутованың пікірінше, былтырғы жылмен салыстырғанда бюджет шығыны көбейіп, түсім күрт азайған. Сарапшы бюджет тапшылығының себептері мен болжамды салдары туралы не дейді? Әріптесім және Әбдібек біліп қайтты, ол қазір бізбен Алматыдан байланыста. Және қайырлы күн, назарымыз өзіңде. Қайырлы күн, Айжан. Алдымен шоғырландырылған бюджеттің республикалық жергілікті бюджет және ұлттық қордан тұратынын айта кетейін. Өткен жылдың ақпан қаңтарымен салыстырғанда биылғы екі айда жиынтық бюджеттің түсімдері 15%-ға азайған, ал шығынның көлемі 11%-ға өскен. Бұл әрине пандемияға байланысты әлеуметтік қолдау, денсаулық сақтау саласы, бизнесті несиелендіруге ірі трансферттердің бөлінуімен байланысты. Осылайша бюджеттің дефициті болжамды көрсеткіштен бірден 28%-ға көбейіп кетті. Осы ретте бюджеттің тапшылығы салдарынан экономика мен елдің әл-ауқаты зардап шегуі мүмкін бе деген сұрақты әйгілі экономист Елена Бахмутоваға да қойып көрдік. Жауабын бірге тыңдайық. Я полагаю, что пока опасаться. Тапшылықтың кесірінен бюджетке қандай да бір өзгеріс енгізе қоюымыз екі талай. Қазір пандемияның экономикалық салдарына қарсы тұруымыз керек. Халықты жұмыс орнынан қайтарып, кәсіпорындарды қайта іске қосып, салықтық түсімдердің орнын толтыру керек. Ал әлеуметтік жобаларға келсек, онда біздің заңнама әлеуметтік шығындарды қорғайды. Бахмутованың айтуынша, бюджет тапшылығына негізден ұлттық қордың трансферттерінің күрт көбеюі және мұнай бағасының арзандауы себеп. Айтпақша, кеше бір тәулікте қара алтын шамамен 5%-ға құлдырады. Соңынан теңгені де ала кетті. Төл валютамыздың құны бірден түсті. Ал енді не болмақ? Бюджет дефициті тереңдеуде, ұлттық валюта құлдырауда, сонымен қатар мұнай бағасы да арзандады. Бұл сұраққа сарапшының не дейтінін бірге тыңдайық.
Наблюдаемое сейчас снижение стоимости нефти происходит. Мұнай бағасының төмендеуіне екі себеп бар. Бұл әлемнің жетекші және ірі елдеріндегі коронавирустың жаңа толқыны, жаңа карантиндік шектеулер. Локдаундардың кесірінен қара алтын болжамды деңгейден төмен жұмсалды. Екінші жағынан, өткен аптада ОПЕК плюс елдері мұнай өндіруді біртіндеп ұлғайту және Сауд Арабиясының мұнай өндіруді ерікті түрде шектеуден бас тарту туралы шешім қабылдады. Мұның бәрі мұнайға сәйкесінше теңгеге әсер етті. Биыл бюджеттің тапшылығы бір жылда 3,6 триллион теңге болады деген болжам бар еді. Ал қазіргі жағдай бойынша еліміз екі айдың ішінде бюджеттің дефицитін 1 триллион теңгеге жеткізіп үлгерді. Ал енді қаржы министрлігі бұл тапшылықтың орнын толтыру үшін ішкі нарыққа мемлекеттік бағалы қағаздарды саудаға шығарып, қарыз ақша тартуға ниеттеніп отыр. Соңғы мәліметтер бойынша ішкі нарықтан 1,9 миллиард теңге тарту көзделген. Ал енді бұл жағдайды қаншалықты шешелатынын алдағы уақытта көрерміз. Айжан, мендегі ақпарат осы. Сөз тізгіні өзіңізде. Иә, және алдағы уақытта ел экономикасы қалпына келеді деген ойдамыз. Рахмет, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Жәния Әбдібек. Өзгеде маңызды ақпараттар. Үкімет халық көп шоғырланатын орындарда жылжымалы екпе пункттерін ашуды жоспарлауда. Бұл коронавирусқа қарсы вакцинаны қалың жұртқа қол жетімді етеді деп санайды денсаулық сақтау министрі. Иә, президенттің иммундау қарқынын күшейтетіндер деген тапсырмасын министрлер кабинеті осылайша орындамақша. Бірақ мұның бәріне вакцина жете ме? Әріптесім Саят Ермек тақырыпқа үңіліп көрді. Ол қазір студиямен тікелей байланыста. Саят, қайырлы күн. Тоқаевтың 4 күн бұрынғы сынынан үкімет сабақ алды ма? Саят. Айжан, президенттің ескертуі үкіметті қорқытты ма, әлде қанаттандырды ма? Әйтеуір Алексей Цой 10 миллион адамды 42-ке дейін егіп бітемін деп оқталып отыр, және бұл қалжың емес. Дәл қазір экрандағы графикке назар аударайықшы. Цойдың жоспары мынадай: сәуірде вакцинацияланған қазақстандықтардың үлесі 23,5%-ға жетіп, 2 миллион 300 мыңды құрауы тиіс. Мамырда екпені 4 миллион 400 мың, ал маусымда 6 миллион 400 мың адамға жеткізу көзделген. Яғни жарты жылдыға аяқталғанша ел халқының 64% иммундалуы тиіс. Тек қазіргі қарқынды ескере отырып, мұндай көрсеткішке қол жеткізу мүмкін бе деген сұрақ туындайды. Осы орайда үкімет коронавирусқа қарсы екпені емханаларда ғана емес, қоғамдық орындарда да салдырмақшы. Мәселен, сол сауда орталықтарында. Для проведения вакцинации в организованных коллективах. Ұжымдарда және адамдар көп жиналатын жерлерде вакцинация жүргізу үшін жылжымалы егу пункттері ашылады. Вакцинацияланған халықтың үлесін көбейту үшін облыстар мен мегаполистардың әкімдері уақытша егу пункттерінің жылжымалы бригадалардың жұмысын ұйымдастыруы тиіс. Бұл бригадалар вакциналарды сақтауға арналған тоңазытқыштармен және көшпелі термоконтейнерлермен жеткілікті мөлшерде қамтамасыз етілуі шарт. Күн бұрын Тоқаевтың екпе дефицитін сынға алғанын ескерсек, осының бәріне вакцина жете ме? Бұл енді басқа сұрақ. Денсаулық сақтау министрі жетеді деп уәде берді. В исполнении поручения главы государства в апреле поставка 2 миллионов доз вакцины. Сәуір айында 2 миллион доза вакцина жеткізіледі деп күтілуде. Өндірушілермен жүргізіліп жатқан келіссөздерді ескере отырып, Қазақстанға бірінші жартыжылдықта вакцинаның 6 миллионнан астам дозасын жеткізу жоспарланған. Иә, осы орайда өңірлерге жеткізілетін вакцина көлемі осы айда артуы тиіс. Қай өңірге қанша екпе жіберіледі, мұны экрандағы кестеден көріп отырмыз. Препараттар көбіне қызыл аймақта тұрған облыстарға және халқы көп 3 мегаполиске үлестірілмек. Министрдің мәліметінше Спутник V-дің осы айда 4 траншы күтіліп отыр: 9-ы, 13-і, 23-і және 28-і күндері. 27-ші сәуірде басқа өндірушілердің вакциналары келеді. Бұл жерде қай өндірушілер екені айтылмады. Жекемен бұл Қытайдың Синовагы ма деп пайымдап отырмын. Ал отандық вакцинаның қолданысқа енетін күні әзір белгісіз. Бұған дейін ол айдың соңында өндірілу бастайды делінген болатын. Спутник V-ге қатысты ахуалды білу үшін Қарағанды фарм комбинатына хабарласқан едік. Мұнда Спутник V-дің өндіріледі деп айтуға келмейді, енді құйылады деп айтсақ болатын шығар. Жалпы ондағы жағдай қандай, тыңдап көрейік.
сәуір айының соңына дейін 1,5 миллион доза көлемінде вакцинаның екі партиясын жөнелту жоспарланып отыр. 600 мың доза көлеміндегі вакцинаның партиясы сапасының бақылау мақсатына Гамалея орталығында тексеруден өтіп жатыр. Яғни жеткізу бойынша, өндіру бойынша ешқандай кідіріс, іркіліс болмайды ғой, иә? Дәл солай. Айжан, екпелерді жеткізуде кідірістер болмайды. Цой мәнаға берген уәдесінде тұрады деген үміттеміз. Өйтпесе кресласынан айырылуы бек мүмкін екенін мен еске сала кетейін. Ал сөз соңында мына тақырыпты көтергім келіп тұр. Елорда мен Алматыда пилоттық жоба ретінде жасалған ашық жүйесі сәуірдің соңына дейін барлық облыстарға енгізілмек. Яғни бұған дейін бұны Тоқаев осы жүйенің мүмкіндіктері кең пайдалануға тапсырған болатын. Яғни Алматы мен Елордадағы бизнес өкілдері ғана емес, енді өңірлердегі кәсіпкерлер де шектеулерге қарамай жұмыс істеу мүмкіндігіне ие болмақ. Мендегі ақпарат осы. Әрине, бұл жаңалық қуантарлық, ал вакцинаға келетін болсақ, бұл сұрақ күмән тудыратын сияқты, себебі жарты жылда 6 миллионға жеткізу деген енді алдағы уақытта көре жатырамыз. Мен айта кетейін, вакцинация әлемнің 150 елінде жүргізілуде. World in Data статистикалық порталының дерегінше, екпенің екі дозасында қабылдаған мемлекеттердің басында, дәл қазір назарларыңызға сызбаны ұсынамыз, Гибралтар тұр, халқының 84,95% егілген екен. Оны мен сызбадан анық көре аласыздар. Екінші орында Израиль, ол жерде 52,62% халқы екпені алған. Сондай-ақ Сейшел аралдары, Хайман және Бермуд аралдары да бар. Ислам елі араб әмірліктерінде де вакцинациялау өзге елдермен салыстырғанда қарқынды жүргізілуде. Сәуірдің 5-тігіндегі жағдай бойынша халықтың 21,19% ине салдырған. Ал ақшта екпе алғандардың пайыздық көрсеткіші 18,47%. Түркияда 8,39%, Ұлыбританияда 7,90%. Солтүстіктегі көршіміз Ресейде халықтың 3,16% екі дозаны да алған. Тізімде біздің елде бар, бірақ вакцина алғандардың саны өзгелермен салыстырғанда өте аз, бар болғаны 0,10% деп көрсетілген. 5 күн бұрын 0,8% еді. Жағдайға келетін болсақ, пандемиядан шығудың жалғыз жолы вакцинация деген мәлімдемеден соң алпауыт елдер арасында арпалыс басталды. Мәселен, Қытайдың сыртқы істер министрі Ван И дамыған елдерді протекционизмге барды деп айыптады. Айтуынша, бай елдер вакцинаны халқына қажет мөлшерден көп алып, салдарынан дамушы мемлекеттерде тапшылық туындады. New Global Health Innovation Center зерттеушілері шығарылған вакцинаның 53% немесе 4,16 миллиард дозаны ақыш пен Еуропа елдері алғандарын жариялады. Ал барлығы әлем бойынша 8,6 миллиард дозаға келісім жасалған. Сұранысы жоғары вакцина AstraZeneca екен, 2,4 миллиард доза сатылған. Екінші Pfizer 1,15 миллиард доза таратылған. Ал Sputnik V нарыққа 303 миллион доза шығарыпты. Қытайдың Sinovac-на сенім білдіргендер аздау 480 миллион доза сатылған. Ақша жүрген жерде дауда болатыны аян, бірақ мәселе тек қаржылық кірісте емес, вакцинаға таласта. Бұл бәсекелестік коронадағдарысқа, вирусқа иммунитетті 100% қалыптасқан елдер ғана төтеп бере алады деген ақпараттан соң басталғандай. Қымбатты көрермендер, сіздер қалай ойлайсыздар? Коронадағдарысты қандай елдер бірінші болып еңсереді? Бұл сұраққа жауап беру үшін ұялы телефоныңыздың камерасын қосып, экранда көрсетілген QR-кодты сканерлеңіз. Ұялы телефонның үстіңгі жағынан арнайы сілтеме шығады, сол арқылы телеграм каналымызға өтсеңіз, бүгінгі сауалға жолығасыз және ол жерде бірнеше нұсқа берілген. Коронадағдарысты қандай елдер бірінші болып еңсереді? Халқының көп бөлігі вакцина алған елдер, қатаң карантин шараларын ұстанған мемлекеттер және бизнеске ешқандай шектеусіз жұмыс істеуге мүмкіндік бергендер деген нұсқалар бар. Қымбатты көрермендер, пікірталасқа атсалысып, өз ойларыңызды білдіре отырыңыздар. Дәл осы сұрақта мен қазір Skype арқылы байланысқа шыққан мамандардан сұрап білейін, олардың пікірі қандай, жалпы әлем елдері пандемиядан қандай жағдайда шыға алады?
Байланыста отырғаны мамандар Әділет Бағдат, экономист және екінші маманымыз айтайын Манара Смағұл, санитариялық эпидемиологиялық сараптама және мониторинг ғылыми практикалық орталығы филиалы директорының орынбасары. Сәлеметсіздер бе? Саламатсыз. Манара Сырғызы, сұхбатымызды өзіңізден бастасақ. Сіздің ойыңызша, ұжымдық иммунитет қалыптасу үшін осы уақытқа дейін қанша адам вакцина қабылдауға жетеді? Дауысыңыз естілмейді, я микрофоныңызды қосып жіберсеңіз. Манара Сырғызы? Техникалық ақаулықтар болып тұрған сияқты, сондықтан сұхбатымызды Әділет өзіңізбен бастасақ. Әділет, мен естіп отырсыз ғой. Енді сіздің ойыңызша, корона дағдарысты қандай елдер бірінші болып еңсереді? Қайырлы күн. Ең бірінші, осында қиын жағдайдың болып жатқанына біраз уақыт болды. Бұл бір жылдың шамасында. Біз тек қана Қазақстан емес, әлем елдері осында қазір вакцина мәселесі өте мұнаймен қатар сұранысқа ие, былайша айтқанда заттың қатарында отырған ол вакцина бір валюта ретінде қарастырылды десе болады. Сол себепті вакцина шығарып жатқан мемлекеттерге назар өте жоғары болып тұр. Ол мемлекеттер әсіресе әлемді негізгі алпауыт мемлекеттері, соның ішінде біздің көршілес Ресей де бар, және де Ресейдің вакцина. Бұл жағдайдан шығатын ең бірінші дамыған мемлекеттер әрине кәсіпке, орта кәсіпке барлық халқына жағдай тудырып, экономикасын қан айналымын тоқтатпай жатқан мемлекеттер ең бірінші бұл дағдарыстан шыға алады. Мысалы, қандай елдер ол? Сіздің ойыңызша. Мысалы ол Ресей. Мысалы Ресей. Өйткені бізге қарағанда салыстырмалы түрде ең бірінші локдаун жариялады. Және де локдаун жариялаған кезінде барлық оның бизнес орта кәсіпкерінің барлығы өзінің жұмысын толыққанды тоқтатпады. Локдаун белгілі бір уақыт аралығында жариялап, кейін ашып тастады. Біздікі сияқты бір жауап бір ашып, бір жауап ашу деген біздікі сияқты мәселелер қатты қарастырылмады. Және де одан бөлек, мысалы Европа мемлекеттерінде біз толыққанды ол мемлекеттер жапқанмен, ол Түркияны алайық, ол Германияны алайық, барлық мемлекеттерде экономикасы жүріп тұрды, кәсібі жүріп тұрды. Сол себепті және де мемлекеттегі халыққа жағдай жасауға барынша ынталы болды. Әрине бізде де жасалды ол дүниелер, бірақ олар осы стимул бере отырып халықтың жұмыс істеуін тоқтатпады. Ал бізде қалай болды? Бізде стимул берді, бірақ халық ол кезде жұмыс істемеді. Кейін жұмысқа шықты, бірақ ол кезде көмектеспеді деген сияқты. Яғни осы пропорцияны тең ұстамағандықтан кішкене қиыншылықтар болуда. Енді негізінен пандемиядан көптеген елдер экономикалық шығынға ұшырағанын білеміз. Соның ішінде мысалы біздің елде бар. Бұл жағдайда Қазақстанның әлем елдер экономикаларын қалпына келтіру үшін бірқатар елдер қаржы алып жатыр қарызған. Мысалы Қазақстан 1,5 миллиард евро қарызға алған экономиканы қалпына келтіру үшін. Ал Ресей 1,25 триллион долларды өздерінің қазыналарынан бөлген. Өзбекстан болса 200 миллион доллар қарыз қалған шетелдерден. Канада мен Еуропаға да тоқталып өтсек, ол жерде 77 миллиард доллар болса, ал Еуропалық одақ елдері 750 евро миллиард қарызға дәл осы пандемиямен күреске ақша бөлген және экономиканы қалпына келтіру үшін де осынша қаржыны бөліп отыр. Жалпы бұл қаржы жеткілікті ме? Қалай ойлайсыз, Әділет Мырза? Қазақстан енді қарыз алмай басқа жолы арқылы шешуге мүмкіндік болмады ма? Жоқ, Қазақстанның жағдайында тек қана қарыз емес, ол бірінші өзіміздің ұлттық қор. Және де тура Канаданы қалай айтып отырсыз, бізде өзіміздің ұлттық қордан мемлекет республикалық бюджетке трансферттер арқылы ақша тартқан болатынбыз. Трансферттер дегеніміз не ол? Ол әлеуметтік жағдайдағы халықтың жағдайына байланысты берілетін барлық жәрдемақылардың барлығы ол міндетті түрде республикалық бюджеттен қарастырылады. А
ал ол тікелей ұлттық қордан былайша айтқанда келіп отырған біздің қаржымыз. Сол себепті мынадай қиын қыстау заманда бұл атышулы болған 42.500-ден бастап басқа да жәрдемақылардың барлығы осы мемлекеттің қорынан келіп жатыр. Қазіргі таңда да жасалып жатқан барлық жағдайлар бұл. Естідің ба? Манар Смағұлы, Манар Асқарқызы, Асырқызы байланысқа шыққан сияқты. Сіз байланыстасыз ба? Сәлеметсіздер ма? Иә, сәлеметсіз бе? Иә, байланыстамын, сәлеметсіздер. Міне, енді көрдік, иә, жақсы. Жағы сұрағымды қайталап өтейін, сіздің ойыңызша енді ұжымдық иммунитет қалыптастыру үшін осы уақытқа дейін қанша адам вакцина алу тиіс еді? Жалпы ұжымдық иммунитет қалыптау үшін барлық тұрғындардың 60%-дан кем емес вакцина қабылдауы қажет. Бүгінгі күні өздеріңізде білесіздер, әлемде қолданып отқан вакциналар тек ересек адамдарға ғана арналған. Сол себептен де жаңағы ересек адамдардың арасында да вакцина қабылданғандардың саны көпте болуға тиісті. Өзіңіз жаңа ғана естіген боларсыз, әріптесім нақты сандарды келтіріп өтті. Жарты жылдың ішінде қазақстандықтардың саны осы вакцинаны алған 6 миллионнан асады деген статистиканы келтірді. Қазіргі қарқынмен бұл мүмкін бе? Қалай ойлайсыз? Бүгінгі күні, егер өзіміздің күнделікті тәжірибеме сүйеніп отырсақ, вакцина сұранысы жоғары. Қазіргі вакцинаның кішкене қол жетілімділігі кішкене аздау болып тұрғандықтан бұл вакцинацияның жылдамдауы артып отырмай отыр. Осы денсаулық сақтау министрлігінің ақпараты бойынша мына сәуір айының ортасында біз 2 миллион осы сәуір айының ішінде 2 миллион доза вакцина түсетінін күтіп отырмыз. Яғни егер жаппай халық арасында сұраныс жоғарылау болса, мен ойлаймын, бұл жаңағы жоспарына жетуіміз де мүмкін. Шыны керек, қазіргі кезде ақыш Еуропа елдерінде вакцинаға кезекке тұрғандар саны өте көп. Бірақ біздің елде керісінше вакцина алатындар саны аз. Ниет білдіргендер саны өте төмен. Неге деп ойлайсыз? Мен ол ниет білдіргендерін төмендерін бұл халық арасында бізде үлкен түсініктеу жұмыстары мүмкін жүргізу қажеттілігі, яғни осы вакцинаға жүргізіліп жатқан негіз вакцинаға сенімділігін арттыру қажет. Яғни біздің мына күнделікті сұхбат беріп жатырмыз бұқаралық ақпараттарына, сол кезде де түсіндіру барлық медициналық қызметкерлермен және де вакцина қабылданған елдер кісілерден түсіндіру жұмыстары артып отыр. Себебі жаңағы өзімізде айтып кеткенде біз мына өзіміздің жаңағы қалыпты өмірге оралуымыздың ең бір мынау жетімді мақсатымыздың бірі бұл вакцинацияның адамдармен қабылданғаны жоғары болуға тиісті. Енді осы орайда айта кетейін, бүгін ғана белгілі болған жаңалық Нұр-Сұлтанда жаппай қарапайым халықты егу басталды. Бұған дейін арнайы санаттағыларды вакцинациялау жүргізілген. Енді осы орайда бәлкім алдағы уақытта қарапайым халықтың арасынан осы екпе алатындар саны көбейетін шығар. Бұл жерде неге біз вакцина мен экономиканы бірдей араластырып айтып отырмыз? Себебі Bloomberg сарапшылары және өзге де әлемдік деңгейдегі эксперттер осы вакцинация әлем бойынша 100% жүргізілмейінше пандемиядан қашып құтылу мүмкін емес дегенді айтып жатыр. Әділет мырза, сіз бұл пікірмен келісесіз бе? Сіздің дауысыңызды естімей қалдық енді. Әділет мырза? Әрине, келісем. Бағанаға айтқандай, вакцина қазір құны жоғары зат болып тұрғы, былайша айтқанда. Сол себепті вакцина лау барлы мемлекетте қазір жүріп жатыр. Ең бірінші ол адамдардың түрлі вакцинадікі жасап атқан басқалар. Соған деген халықтың ішіне сеніп болғандықтан ол Қазақстанда. Және де біз айтқан 6 миллион, қазіргі таңда 4 миллионға түсірді қойдым, қателеспесем. Жалпы жоспарларын.
Сіз бағана ғана экономиканы ынталандыру үшін өзге де елдер жағдай жасап жатқан айтып өттіңіз. Осы орайда менің тағы бір келтіре кететін дерегім, Қазақстанның сыртқы қарызы қазіргі кезде сәл де болса азайыпты. Мысалы, 2019 жылы 158,3 миллиард доллар болса, 2020 жылы 160,9 миллиард доллар болған. Ал 2021 жылы қазірге енді 160 миллиард доллар екен. Бұл ұлттық банктің дерегі, бүгін ғана алдық. Енді әрине 2021 жылдың басталғанына сәл ғана уақыт өтті. Алдағы уақытта бәлкім бұл сандар өзгеруі мүмкін. Әділет Мырза, байланыс үзіліп кеткен сияқты. Манар ханым. Сіз жаңа өз ойыңызды білдіремде отырып, біраз нәрсе айтылмай қалған сияқты, осы вакцинациялау әлемдік экономиканы расымен құтқарама сіздің пікіріңіз? Әрине, қалыпты өмірге оралу деңгейіміз, яғни вирустың өршуін төмендету немесе оны жою, бұл эпидемиологиялық жағдайларды тұрақтанған сайын өзімізде білеміз, мына экономиканың тікелей осы эпидемиологиялық ахуалға байланысты екенін. Эпидемиологиялық ахуал күрделенген сайын бизнесқа жаңағы кішкене шектеулер жүргізіледі. Сол себепті ұжымдық иммунитеттің деңгейі жоғарланған сайын жаңа жағдайлар тіркелуі азаяды. Бұл жерде мына вакцинациялардың негізгі шаралардың бірі эпидемия қарсы тұратын деп есептеуге болады. Ал сіз өзіңіз вакцина алдыңыз ба? Салдырдыңыз ба? Иә, мен мына жаңағы бірінші кезеңмен вакцинациялау жұмыстарған кезінде медициналық дәрігер ретінде, эпидемиолог дәрігер ретінде бүгін күні Спутник V-мен вакцинация толық компонентін қабылдадым. Жағдайыңыз қалай? Жағдайым тамаша, рахмет. Жақсы болған. Тек қана жергілікті реакция болды, так жалпы ешқандай әсер етпеді. Енді толық вакцинациялау қанша уақытта алуы мүмкін? Толық вакцинациялау шамамен 21-60 күн құрайды. Вакцинацияның бірінші компоненті алынғаннан кейін 21-ші күні вакцинацияның екінші компоненті салынады. Ал егерде ерекше жағдайларға байланысты ол екінші компонентін уақытта алынбай қалса, 60 күнге дейін вакцинация жүргізуге болады. Ол ерекше жағдайларымыз дегенде, егерде сырқаттанып қалса, мысалы да жіті респираторлық вирустар немесе басқа да жаңғы сапарға шығып кетсе уақытша, сол кезінде сапардан ұрланғаннан кейін немесе жаңағы сырқаттанымыз жазғаннан кейін екінші компонентін алуға болады. Енді осы орайда біз халықтың пікірінде білген едік, жалпы вакцинация пандемияны жеңудің жағы жол дегенмен келісесіз бе деген сауал жолдадық. Жауаптарын қазір бірге тыңдайық. Вакцинация арқылы кез келген ненің аурудың алдын алып отыр дегенге мен мүлдем сенбеймін, шынын айтайын бірден. Ол тек қана бұл коронавирус жайында емес, бұған дейінгі жағдайларда да кездескен нәрсе. Сенбеймін. Оған көп жылдар керек. Көп жылдар. Бір жылда бітпейді ол. Мен айта алмаймын, енді айтып отыр, енді вакцинамен жеңеміз деп отыр ғой енді. Мүмкін сол жеңетін болар енді вакцинамен. Енді уақыт көрсетеді ғой, нақты айта алмаймын. Дәл иә, жоқ деген сөзді айта алмаймын. Ештеңе сенбеймін. Вакцинацияның дұрыс сатта, бұрыс сатта, то дает гарантия. Вакцинация единственный выход полмаса, да, это выход из положения. Ну, качество вакцинации сегодня, я не могу сказать, он совершенно. Его совершенствовать надо. Өз басым алып көргенім жоқ әзірге. Салған жағдайда, егер көмегі болатын болса, әрине, жалғыз жолы дегенге енді келісем деп, келіспеймін деп, нақты ұсынысым жоқ, айта алмаймын. Это единственный выход. Пока что не сформировалась полностью вот эта иммунная система вообще, ну, если говорить о городе, то в городе. Так как я сама лично переболела, и у меня есть антитела, но пока что, и я пока не думала о вакцинации. Ну, сейчас, возможно, будем вакцинироваться. Я мне халықтың пікірі осындай, түрлі пікір бар. Манар ханым, сіз осы вакцинаны салдырғаннан кейін қайта вирус жұқтырған жоқсыз ба? Мысалы, біздің елімізде сондай жағдайлар тіркелгені белгілі. Бұған дейміз жаңалықтарымызды айтқанбыз. Жоқ, вакцинациядан кейін мен құдайға шүкір вирус жұқтырған жоқпын, бірақ та мен бұл себеп жаңағы вакцина алған адамдарға айтқым келеді. Вакцинация алдым деп, мынау біздің алдын ала
жұқаның алдын ала шаралауын үнемі ұстану қажет. Себебі жаңағы мен айтып кеткенде, иммунитет қалыптасу үшін біраз уақыт керек. Ол егер де 21 күннен кейін екінші компонент салсақ, екінші компоненттен кейін тағы 21 күннен кейін толық иммунитет қалыптасу керек. Оғанға дейін әлде эпидемиологиялық ахуалды ескере отырсақ, онда қауіп қатер туылып отыр. Вакцинацияда қабылған кезде. Я бірқызығы енді хабарымызды басынан көріп отырған болсаңыздар, жалпы осы вакцинациялау қарқында жүріп жатқан елдердің көш басында Израиль, Сейшел аралдары, Кайман, Бермуд сияқты аралдар көш басында тұр. Әрине түсінікті, енді ол жақта халық саны аз. Дегенмен, мысалы, араб әмірліктерінің өзінде вакцинациялау өте жақсы жүріп жатыр. Енді алдағы уақытта біздің елімізде қандай жағдай болатынын көре жатырмыз. Жалпы қазір барлық мемлекеттер жаппай вакцинациялау науқаны көшіп жатса, індет мүлдем келген жоқ деген 16 мемлекет бар. Оның басым бөлігі Африка құрлығындағы жеке аралдар мен Солтүстік Корея, Тәжікстан және Түркменстан сияқты вирустың барын ресми мойындамаған мемлекеттер. Сондай-ақ 10 ел вирусқа қарсы екпемен 76%-ға жасақталып қойғандар санатында. Bloomberg агенттігі бәрін әлемдік экономикалық өсімге әсер етуші фактор деп атады. Қазір ахуалдың қалыпқа келу процесі біртіндеп басталған Қытай мен ақыш локомотивтер. Сонымен тағы қай мемлекет пандемия кесірінен тоқырауға ұшырап, ал қайсы одан шығуға дайын, толығырақ әріптесімнің бейне материалына назар аударайық. Қазақстан денсаулық саласының қорғалу көрсеткіші бойынша ең төменгі санаттағы мемлекеттердің бірі. Бұған Global Health Security индексі дәлел. Рейтингте 195 мемлекеттің ішінен еліміз 143-ші орында тұр. Енді міне вакцинаның да жыры басталған. Қазақстанмен салыстырғанда Өзбекстанның денсаулық сақтау жүйесі тәуірлеу. Бізден бірден 5 сатыға жоғары. Ал медицинасы озық мемлекеттер тізімінің бестігін ақш Ұлыбритания, Нидерланды, Австралия және Канада бастайды. Қазір пандемияны тоқтатумен қатар оның экономикалық еңсерілуі үшін де барлық мемлекеттер өздерінше әрекеттеніп реформа қабылдап жатыр. Осы тұста Bloomberg агенттігі өз болжамын жариялады. Оған қарағанда коронадағдарыстан шығуда локомотив Қытай мен ақш. Бейжін вирусты толық жойса, ресми Вашингтон American Rescue Plan-ын бекітті. Джо Байденнің ұсынысымен Конгресс экономиканы ынталандыруға 1,9 триллион теңге бөлуді ұйғарған. Наурызда экономиканы қалыпқа келтіруге арналған бағдарлама аясында 900 мың еңбек орны құрылды. Бұл біздің әкімшіліктің алғашқы екі айындағы жұмысы. Америкалықтар көбі қазір вируспен күрес аяқталды деп жүр. Жоқ, біз әлі пандемияны еңсерген жоқпыз. Шығу көрсеткіші де жоғары. 4-ші маусымға дейін жағдайды тұрақтандырып, вакцинациялауды толық жүргізіп бітеміз деп меже қойдық. Бірақ қазір сәуір маусымға дейін әлі вирустың қалай құбылатынын білмейміз. Bloomberg-тің болжам бойынша экономикалық өсім 6,9%-ды құрайды. Бұл 1960 жылғы көрсеткішке тең. Бірақ оған көптеген елдер ілесе де алмай қалу мүмкін. Әсіресе вакцина мәселесін шұғыл реттей алмағандар. Еуроодақ құрамына кіретін мемлекеттер осы санатта тұр. Вакцинаға әзірге барлық мемлекет бірдей қол жеткізе алған жоқ. Әлде қаншама адам тұрақты жұмыс орнынан айырылып, кедейлік санатына өтіп жатыр. Өте көп мемлекеттер экономикалық даму кезеңіне ілікпей қалуы мүмкін. Қаржы саласының басы қасында жүргендер корона дағдарыстан шығу үшін Еуропа бастаған бірқатар елдерге кемі 2-3 жыл қажет дейді. Себебі мұнда туризмге тәуелділері көп. 2021 жылдың 1-ші 90-да экономикалық өсім 1,3%-ды құраған. Франция, Германия, Италия, Ұлыбритания және Жапония жалпы ішкі өнімін төмендетіп алған. Қазір бірқатар елдер мамырға дейін карантин режимін қатаңдатты. Вакцинада жетпей жатқандар өте көп. Негізгі екпелер Спутник Ви, Файзер, Модерна және AstraZeneca. Бірақ соңғысының репутациясы жаман. Вирус жұқтырғандар саны әлемде 131 миллионға жетті. Ажалы ковидтен келгендер 3 миллионға таяған. Құралай Пенер, Виктор Джигер, Сатамекен, Бизнес Арнасы. Ажалы құшқандар саны мен ковид жұқтырушылардың тізімін азайту үшін енді қазіргі кезде вакцинациядан басқа амал жоқ деген айтылып жатыр. Әрине, біздің елімізде қандай жағдайда алдағы уақытта қанша адам алатынын уақыт көрсетер, десе де вакцинациядан басқа жол ол адамдардың өз-өздерін күтуі деп санаймыз. Қымбатты спикерлер, байланысқа шыққандарыңызға көп рахмет. Білуімізше қазіргі кезде ақшта да қос мутациясы бар вирустың түрлері анықталып жатыр. Сәлден соң оны әлем жаңалықтарынан білеміз. Ал сіздерге амандық тіледім.
Енді кезек әлем жаңалықтарында Рустам Байдаулет бізбен байланыста. Қайырлы күн, әріптес. Қарымысың, Айжан. Естуімше, ақышта қос мутациясы бар коронавирустың түрі анықталыпты. Бұл қандай түрі? Е, Айжан, дұрыс айтасың, ақышта коронавирустың қос мутациясы бар инфекциясы анықталды. Жаңа штамм Калифорния штатында табылған. Қоғамдық денсаулық сақтау мамандары аталмыш мутация вирустың тез таралуына және елдегі жағдайдың нашарлауына әкелуі мүмкін дейді. Бірақ оның жұқпалы немесе вакциналарға төзімді екендігі әлі белгісіз. Калифорния университетінің жұқпалы аурулар жөніндегі сарапшысы Питер Чин Хонгтың айтуынша, вирустың бірден екі мутациясы алғаш рет тіркелген. Сондықтан да оған қос мутациялы деген атау беріліпті. Айта кетейін, қос мутациясы бар вирустың алғашқы жағдайы наурыз айында Үндістанда тіркелген болатын. Олар коронавирус жұқтырғандар бойынша қазір үшінші орында. Ресми Эр-Рияд COVID-19-ға қарсы екпе алғандарға Рамазан айында кіші қажылық жасауға рұқсат етті. Сауд Арабиясының қажылық істер жөніндегі министрлігі таратқан ақпаратқа сәйкес, умра жасаушылар шекарадан вакцинаның екі дозасын алған жағдайда ғана өткізіледі. Әрі 20 мен 50 жас аралығындағы азаматтар ғана қабылданады. Былтыр кіші қажылық инфекцияның асқынған шағына дөп келген. Сондықтан Мекке, Мединада тек 10 мың адам жүрді. Онда да 70% саудиялықтардың өздері, ал 30% осы елде тұрып жатқан шетелдіктер. 2020 жылға дейін Сауд Арабиясына мұсылмандық парызын орындауға кемі 2,5 миллион адам баратын. Биылғы ораза 13 сәуірде басталады. Әзірге тек кіші қажылыққа қатысты талаптар ғана бекітілді. Үлкен қажылық шілденің екінші жартысында басталуы тиіс. IT алыптары Google мен Amazon қашықтан жұмыс істеу режимін тоқтатып, қыркүйекте қайта офлайн форматқа көшуі мүмкін. Fast Company-дің хабарлауынша, гибридтік режимде COVID-19 талаптары толық сақталуы тиіс. Әйтпесе, қос корпорацияның шешіміне рұқсат берілмей қалуы мүмкін. Мәселен, Amazon Сиэтлдегі 60 мың қызметкердің кеңсеге оралуын шілде айына жоспарлаған. Вашингтондағы жалпы аумағы 185 мың шаршы метрді құрайтын Bellevue ғимаратын жалға алған. Сондай-ақ, жеке қаражатына Вирджинияда штаб пәтер салып жатыр. Жаңа кеңсе 2025 жылы ашылса, онда қосымша 13 мың адам жұмысқа тартылады. 10 жылға құрылысқа салынған инвестиция 2,5 миллиард доллар. Ал Google компаниясы болса 7 миллиард долларға алып дата орталығын тұрғызған. Онда шамамен 10 мың қызметкер толық жұмыс режиміне оралады. Әлемде пандемия кезінде жеке ұшақтардың саудасы 7,7% артқан. Мұндай өсімге індеттің салдарынан туристік агенттіктер мен әуе компаниялардың жұмысының тоқтап қалуы себеп болған. Сонымен қатар жеке ұшақтарда коммерциялық рейстерге қарағанда карантиндік шектеулерді сақтау әлде қайда оңайырақ. Бұл өз кезегінде жеке нарыққа жаңа клиенттерді тартқан. Calibre Aircraft брокерлік компаниясының мәліметі бойынша тек ақышта ғана 2020 жылы пайдаланылған жеке ұшақтардың сатылымы 10%-ға өскен. Екінші нарық Еуропада да сатылымдар артқан. Жалпы әлем бойынша өткен жылы 2300-ге жуық жеке әуе кемесі 14,5 миллиард долларға сатылған. Донбастағы жағдайды ушықтырды. Вашингтон Кремльге осындай ресми айып тақты. Ақыштың мемлекеттік департаменті баспасөз қызметінің жетекшісі Нед Прайстың айтуынша, Ресей Украинамен жасалған 2020 жылғы шілдедегі келісімге қарамастан деэскалация жасап отыр. Прайс өз кезегінде Ақ үй Ресей мен Украина арасындағы шиеленіскен жағдайға алаңдауда. Әрі Донбас маңына әскерилердің жиналуын арандатылушылық дейді. 1 сәуірде Украина президенті Владимир Зеленский Кремль сес көрсетіп отыр деп мәлімдеді. Қазір оның жақтастары Пентагонмен де келісім жасауға кіріскен. Қосымша Еуропалық альянстағы мемлекеттер тарапынан да Ресейге салынатын санкциялар қатары күшейтілуі мүмкін. На цьому шляху ми маємо повну. The United States would certainly be concerned. АКШ Украина шығысындағы Ресей агрессиясының өршуіне, оның ішінде Ресей әскерлерінің Украина мен Қырыммен шекарада қозғалысы туралы келген хабарға алаңдаулы. Бұл Ресей жасап жатқан іс-қимыл бойынша деэскалация деп бағаланды. Қазір бақпеттерінде Ресей әскери техникаларының Украина шекарасы маңына жеткен видеолары тарап жатыр. Бұған дейін Украина қарулы күштерінің бас қолбасшысы Руслан Хамчак 26 наурыздан бері елдің шығыстағы шекарасына Кремль 4000-ға жуық әскерін жібергенін хабарлады. Владимир Путин өзіне әлі екі мәрте президент ретінде сайлауға түсуге құқық беретін заңға қол қойды. Енді ол кемі 2036 жылға дейін билік тізгінде отыруға мүмкіндік алды. Нақтыласақ, қабылданған заң оның бұған дейінгі президент болғанын жойып,
2024 жылдан бастап президенттікке жаңа кандидат ретінде қабылдануына мүмкіндік береді. Ресей конституциясына сәйкес бір азаматтың тек 2 мәрте ғана 6 жылдық мерзіммен президент болуына құқығы бар. Егер ескі заңмен есептесек, Владимир Путиннің бұл мүмкіндігі 2024 жылы аяқталады. Ол 2012 және 2018 жылы президент болып сайланған. Арасында Дмитрий Медведев мемлекет басшысы болып, оны бір мәрте алмастырды. Ташкент қаласында және Ташкент облысында бұрынғы президент Ислам Каримовтың қызы Гүлнара Каримоваға тиесілі бірнеше нысан сатылымға шығарылды. Орталық Азия жаңалықтар қызметінің ақпараты бойынша олардың бірі Бостандық ауданындағы Сижак демалыс орны. Жалпы аумағы 5,138 гектар болатын кешенде 730 шаршы метрлік қонақ үй, 855 шаршы метр болатын спорт алаңдары, 250 шаршы метрлік бассейндер, субұрқақ, коттедж, амфитеатр және өзге де ғимараттар бар. Одан бөлек Пойтақт бизнес орталығы, Ичан Кала қонақ үйі және Белдерсай демалыс орындары да аукционға қойылды. Құрметті көрермен, шетелден келіп түскен ақпараттар легі осындай. Дәл қазір сөз кезегі әріптесінде. Рахмет, Рустам. Ел жаңалықтармен жалғастырайын. Ақтауда көпқабатты үйдегі пәтерлерде күркетауық ұстайтын тұрғынға көршілері наразы. Пәтерден шыққан жағымсыз иіс жұрттың әбден мазасын алған. Алайда бәрі жабылып, пәтерін тауық қораға айналдырған азаматқа шамалары келмей жатыр. Себебі мұндай жағдайға шара қолданатын жауапты орган таппадық дейді. Күркетауға сырап отырғандар бірінші қабатта тұрады. Нағыз қораға айналған баспананың әр жерінде қонақтаған құс пен шашылған жем шөпті байқауға болады. Көршілердің айтуынша, осы күркетауықтардың кесірінен үйдің кіреберісіне жағымсыз иіс мүңкейді. Пәтерлерді жәндіктер мен тышқан қаптап кеткен. Ета коронавирус ана мынау деп адамның бәрі зәре шығып отқан уақытта ана жас семьялар бар, олардың балдары бар, солардың бәріне де зиян. Жалпы болмайды ондай зат. Квартира болсын, квартира болу керек. Күркетауық бағатын көршіміздің үйінен жағымсыз иіс шығады, демалу мүмкін емес. Үйімізде жәндік пен тышқан қаптап кетті. Құзырлы органдарға шағымдандық, бірақ ешқандай әрекет жоқ. Тұрғындар көршілері естігін ашпайт, байланысқа да шықпайт деп полицияға арызданған. Құзырлы орган қызметкерлері де қауқарсыз. Учаскелік полицейлердің айтуынша, пәтердің есігін бұзып кіруге құқылары жоқ. Бұл бойынша учаскелік инспектор шағымын қабылдап, хабарлама алқалы Ақтау қалалық әкімдігіне, яғни және СЕС-ке жолдаған. Бұл бойынша қазір енді алдағы уақытта қалалық әкімдіктен немесе СЕС-тен хабар болады. Ал Маңғыстау облыстық ветеринария басқармасында өздеріне бақылау, қадағалау және тексеру міндеті жүктелмегенін айтады. Бұл мәселеге эпидемиолог мамандар мен ветеринарлық инспекция араласуы керек дейді. Инспекция қызметкерлері тексеріс жүргізе алмайтынын, тек әкімдік тарапынан комиссия құрылса ғана іске кірісетінін жеткізді. Жазира Бил Мухаммед, Шытқам, Атамекен бизнес арна.